Сәлем, қайырлы күн достар. Бүгін сіздермен дәмі өте керемет болып шығатын духовкада дәл осындай котлеттерді пісіретін боламыз. Видеоның соңына дейін қарап, пайдалы болған болса, жоғалтылмас үшін каналыма тіркеліп, қоңырша белгісін басып қойды ұмытпаңыздар. Алдымен тартылған етіміз, яғни фаршымыздың үстінен ұсақтап туралған пиязымызды блендермен өткізіп алсаңыздар да болады, не болмаса қолмен турасаңыздар да болады. Пиязымызды салғаннан кейін үстінен 2 дана жұмыртқамызды, панировочный сухарімізді және 3 ас қасық үстінен ұнымызды салатын боламыз. Содан соң қолымыздың көмегімен біркелкі масса болғанша жақсылап мыжғылап араластырып алатын боламыз. Дәмі өте керемет болып шығады. Дәл осы тәсілмен жасап көрсеңіздер болады. Өте тойымды тағамдардың бірі. Осылай үстінен қара бұрышымызды салып және тұзын салған видеом түспей қалыпты достар. Тұзын саласыздар, дәміне қарай осылай қара бұрышымызды салып, енді дайын болған массамызды осылай қолымызға перчатка киіп, не болмаса перчатка кимесеңіздер де қолдарыңызды майлап, дәл осылай котлеттің формасын дайындап алатын боламыз. Менде бұл фаршымнан 8 штук шықты, үлкен котлеттер жасап алдым. Листім астын міндетті түрде сұйық маймен жақсылап майлап, осылай дайын болған котлеттеріміз үстін дәл видеодағыдай бір басып, ортасын кішкене басып шығатын боламыз. Дәл осылай енді 170 градуста 20 минутқадай уақытқа пісіруге қойып қоятын боламыз. Оған дейін дәл осылай пісіп шыққан картопымызды, үстінен тұзымызды, қара бұрышымызды салып, жақсылап картоп езетімен езіп, пюре дайындап алатын боламыз. Өз қалауларыңыз бойынша сары май, не болмаса сүт қолдансаңыздар болады, үстіне қоссаңыздар болады. Дәл осылай картоптарымыз езіп дайындап алғаннан кейін енді дәл осы пюрелерімізді пісіп шыққан котлеттеріміздің бетіне қойып, тағы да 170 градуста осылай пісіріп алатын боламыз. Енді алдымен осылай үстіне құятын сұйықтығын дайындайтын боламыз. Аздаған суымызға томатымыз салып, аздаған тұзымыз салып, дәл осылай суымызды құйып, енді пісіруге тағы да 170 градуста 20 минутқа пісіруге қоятын боламыз. Осымен біздің котлеттеріміз пісіп дайын болды. Қасына күріштен осылай күрішті пісіріп қойдым. Алдына осылай бәдірен помидорларды қойсаңыздар болады. Рецебін міндетті түрде каналыма тіркеліп, қоңырша белгісін басып қойды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға